Өзге ақпарат. Алатау ауданында мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында 5 мектеп салынады. Бұл туралы аудан тұрғындарымен есептік кездесу өткізген Азамат Қалдыбеков мәлімдеді. 7800 орындық білім ордасы 4 ықшам ауданның оқушыларын сапалы біліммен қамтамасыз етеді. 1800 орындық мектеп Саялыда, ал Тамирис, Нұркент, Дархан мен Рахатта әрқайсысы 1500 орындық білім ордасы бой көтермек. Құрылыс 2020 жылдың екінші жарты жылдығына жоспарланған. Сонымен қатар Нұркентте оқушылар сарайы тұрғызылатын болады. Мектептерде орын тапшылығын жою мақсатында 2019 жылы Нұркентте 600 орындық мектеп ашылып, 3 мектепке барлығы 1950 орындық қосымша ғимараттар салынды. Сондай ақ нөмір 14-ші мектептің ғимаратында күрделі құрылыс жұмыстары жүргізілді. Қосымша Қарасудағы нөмірі 164-ші мектепте 192 орындық қосымша ғимарат салынуда. Нөмір 114-ші мектепке күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. Кезекті кездесуде тұрғындар емін-еркін сұрақ қоюға мүмкіндік алды. Аудан басшысы көпті толғантқан мәселелер біртіндеп шешілетінін айтты. Биыл Алатау ауданында дат сәулетшісі Ян Гейлдің бағдарламасы аясында Рысқұлов даңғылы мен солтүстік айналмадағы көшеге көріктендіру жұмыстары жасалады. Аудандағы 414 көшенің 195 шақырымына көше шамдары орнатылады. Есте болса, өткен жылы 65 қараңғы көшеге жарық қосылды және 14 жылжымалы полиция пункті ашылды. Бұл қылмыстың алдын алуға септігін тигізуде, дейді аудан әкімдігі. 5 ең криминогендік учаскелерге орнатылған модульдік стационарлық полиция бекеттері тәулік бойы 2 ауысымдық режимде жұмыс істейді. Олар Саялы, Зерделі, Теректі, Ақбұлақта орналасқан. Модульдік пункттер 345 адам шағымданып, нәтижесінде 31 әкімшілік іс қозғалып, 68 өтініш бойынша құқықтық түсіндірме берілді.